Шымкентте оқу курсын аяқтаған көп балалы аналар жеке кәсіппен айналысып отыр. Бүгінде түрлі кәсіпті дөңгелетіп отырған 200-ден астам көп балалы ана осыған дейін аз қамтылған отбасылар санатында атаулы әлеуметтік көмек алып келген. Олар қалалық жұмыспен қамту және халықты әлеуметтік қорғау басқармасына қарасты бақытты жанұя орталығында оқу курсын аяқтаған. Курстан өткен 60-тан астам қыз-келіншек сұлулық салонын, тігін шеберханасын, массаж кабинетін ашып, бүгінде тұрмыстарын түзеген. Бақытты жанұя орталығында 14 тегін курс ұйымдастырылған. Бағдарлама қатысушылары дефектолог, логопед, массаж, киім пішу, тігу, құрақ құрау, кондитерлік, шаштараз, маникюр, педикюр, компьютерлік, СММ курстарынан өтеді. Оқу курстарынан кейін сертификат иелері жұмыспен қамту шараларына қатыстырылады. Сондай-ақ аз қамтылған көпбалалы отбасыларға қолдау көрсету мақсатында орталықта ақпараттық, психологиялық, медиаторлық, құқықтық қызметтері де көрсетіледі. Мұнда egov.kz порталы арқылы көрсетілетін электронды қызмет түрлерін меңгеруге де жағдай жасалған. Орталық мамандары қалалық тұрғын үй басқармасы және отбасы банк акционерлік қоғамы қызметкерлерімен бірлесе 200-ден астам азаматшаның арнайы санаттар бойынша пәтер кезегіне тіркелуіне, 30-ға жуық отбасының мемлекеттік бағдарламалар аясында баспаналы болуына ұйытқы болған. Сондай-ақ орталықта жыл басынан бері өмірлік қиын жағдайға тап болған 800-ден астам азаматқа психологиялық құқықтық көмек көрсетілген.